Армағайын қайырлгеш қымбатты көрермен арнада алдаспан. Бағдарламамыздың бүгінгі миманы жас ақын Әлижан Тұрғали. Студиямызға қош келдіңіз, қайырлы кеш. Ассаламу алейкум, Армағазақ, қайырлы кеш. Шақырғандарыңызда көп-көп рахмет, ең алдымен өте қуаныштымын. Осы орындықта қаншама ағалар отырып өтті, солардың жолын берсін. Әлижан, бізде қуаныштымыз біздің студиямызға келгеніңізге. Сөз өнері сіздің ата тегіңізден дарыған ба? Өлең өлкесіне қалай келдің? Бұл ұзақ әңгіме. Отбасымда сөз өнерінің дүлділі, сөз сілейі дейді, ондай адамдар жоқ. Отбасымда жалғыз баламын, сондықтан соның бәрі маған дарыған ау деймін. Жалпы өлең өлкесіне мен кішкентай кезімнен бастап келдім. Ең алғаш 2018 жылы Ақберен жасақындар мектебі туралы біліп, сонда келдім. Жалпы одан бұрын кішкене 4 жыл ары кетсе бір шумақ өлеңдер жазып жүретін едім. Сонымен қатар мектептен тыс жұмыс орталығына суретке де барып жүрдім. Сосын жаңағы өлең жазатынымды анам көріп, осында мектептен тыс жұмыс орталығында Ақберен атты жасақындар мектебі бар екенін біліп, сонда мені апарған болатын, ең алғаш 2018 жылы. Содан бастап мен өзімнің ұстазымнан тәлім алып, өлеңдерімді жақсартып. Өлең жазудың техникасын үйрендім. Иә, техникасын ұстазымнан үйрендім. Тырнақалды өлеңдерінің бірін біздің алдаспанның көрермендеріне оқып берсең. Бұл ең алғаш жазған өлеңдерімнің бірі, поэзия деп аталады. Ыстық маған өлеңім, терімді мен төгемін. Өлең жақсы халыққа, соған күшті беремін. Жырды елге арнаймын, ата жолын жалғаймын. Терді төгіп тұрсам да, еш қашанда талмаймын. Баласымын елімнің, баласымын жерімнің, елім жұртым артатын, серігімін сенімнің. Тамаша, Әлижан, сен жас болсаң да, сан қырлы талант иесісің. Әр түрлі өнерге бейімің бар. Республикалық басылымдарға өлеңдерің, шығармаларың жарияланып жүр. Домбырада ойнайсың. Жалпы сенің осы ізденісіңді әрі қарай дамытып, талантыңның ашылуына бағыт берген анам деп айттың, иә? Ақберен ақындар мектебінде тәлім алдың. Жалпы өзіңнің ұстаздарың туралы толығырақ айтып кетші. Менің өмірімдегі ең алғашқы ұстазым анам. Жалпы әр адамның өмірінде солай шығар. Өйткені анам ең алдымен осы өлеңге деген көзқарасымды көріп, жаңағы айтып өткендей бағыт бағдар беріп, осылай Талап Таймасұлына әкелген болатын. Талап Таймасұлы менің, қалай айтсам болады, темір қазық секілді. Иә, темір қазық секілді ұстазым. Ұстазымды, Талап ағамды үлкен ақын, өзі шынымен солай құрметтеймін. Өзін өте керемет адам, маған шыны керек осы кісі қатты ұнайды. Сенің өлеңдеріңнің ішінде Жұбанға арнаған аманат деген жырың бар екен. Жалпы Жұбан ақынды сүйіп оқисың, иә? Бұл өлеңді жазуға не түрткі болды? Иә, жалпы Жұбан Молдағалиев енді біздің жерлесіміз, осы Батыс Қазақстан облысынан. Сол кісінің бір кездері мен өлеңдерін қатты қызыға оқып, сол кісінің кәдімгі өмірбаянын зерттеп, кітапханасына барып, Жұбан Молдағалиев кітапханасы бар бізде Оралда, сол кісінің кітапханасына барып, сонда оқу залына өтіп, оның кітаптарын алып, барлық кітаптарын қарап, содан Талап ағай соны көріп қалды. Сосын маған айтады, сен осы Жұбан Молдағалиевті зерттеп жатырсың, өлеңдерін оқып жатырсың, сүйіп оқып жатырсың, соны көріп қалдым, байқап қалдым, саған неге осы кісіге арнау шығармасқа, деп жаңағы қолға салады маған. Содан соң мен енді ойландым, енді арнау деген кәдімгі өлеңнен қиынырақ. Содан қолға алдым осы арнау жазуды. Сосын өзім үйде жатып, кәдімгі қасымда Жұбан ағаның кітаптары жатыр, осы өлеңімді жаздым. Сосын Талап ағай оны тексерді кейініректе. Осы жылы Жұбан Молдағалиевке 100 жыл деп. Сосын мен, иә, мен одан бұрын ойланбаппын, өйткені ол 1920 жылы дүниеге келген. Сосын ойланып көрмеппін ол туралы, жаңа 100 жылдығы мерейтойы екен деп. Сосын дәл түсіпсің деді де, маған жаңа дұрысталған ақ қағазбен беріп, дұрысталған нұсқасын маған қолыма ұстатып жіберген болатын. Содан осы аманат деген Жұбан Молдағалиевке арнау өлеңім пайда болды. Көрермендерімізге оқып берсең. Аманат Жұбан Молдағалиевке арнау. Жұбан ақын жырының алған нәрін бірімін,
Ақын туған ұлы жер, мен де жайық ұлымын. Жайық ақын жанысың, шабыт берген ағысың, жұбан жырын оқсам, көтерлер намысын. Мен қазақпын, ірмін, бейік ұстар ұғымын, ұлттың мұңын жырлаған, мен жұбанның тілімін. Болсын деген азамат, жұбан жыры ғаламат, кейінгіге жырлары қалған мұра аманатты. Тамаша, Алижан, жалпы әдебиеттің қазығы бұл ой ғой. Өзіңнің ізденісің, кітаптарды оқуың, мұның барлығы сенің рухани ішкі байлығыңды арттыру. Енді жырдың қазығы ой, ойдың қазығы әдебиет деп жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, шыны керек те бұл солай. Жалпы ізденіс дегенде енді мен өзімнің үйінде жалпы кітапханам бар, өзімнің жеке кітапханам бар. Онда шамамен 500-ден аса кітап бар. Оның енді жартысын оқыдым, жартысын оқымадым дегендей. Оқымағандарымның ішінен жаңа өзіме керегімді мысалы осы өлең жазуға, түрлі мысалы мектептен слайд жасауға береді. Сонда да жаңағы сол кітаптардан өзім теріп-теріп алам. Керек нәрселерімді көбінесе осы өлеңге сол кітаптардан алам. Жалпы осы өлеңдерімнің көбін жазуға түрткі болған Несіпбек Айтұлы деген жақында марқұм болған ақын, иә, балаларға балдай жыр атты кітабы, сол кітаптың ішінен мен бір түрлі шабыт алдым, өзгеше шабыт. Басқа кітаптардан олай ондай шабыт алмаған болармын деп ойлаймын. Одан енді сол кітапты оқығаннан кейін бір 7-8 шақты өлең жазып тастаған болармын бір мезетте. Сосын ұстазым әрине тексерттім ол өлеңдерді. Ол да мақтап қанат берді. Иә, қанат берді. Әрбір адам былай, әрбір ақын тіпті күніне 7-8 өлең жаза бермейді деп. Шыны керек өзімде таңғалып қалдым. Шабыт деген құйылып атыр. Ең басты ізденістерімнің бірі осы кітап. Өйткені мен барлық нәрсемді жаңағы тіпті ақпараттарды, бүкіл шабытты да осы кітаптан, идеяны да осы кітаптан аламын. Ал кітапхана жинауға кім түрткі болды? Кітапхана жинауға түрткі болған менің бастауыштағы ұстазым. Өйткені ол кісі жаңағы менің кітапқа деген ынтамды көрді. Мектепте кітапханада күнде барып жүретін едім. Сосын айтады, сен де өзіңнің жеке кітапханаңды ашсаң қалай болады деп. Кәдімгі маған сөйтіп айтты. Мен өте таңғалып қалдым. Ойламап едім енді қалай ол жеке кітапхана деген. Өзімде үйде кітаптарды сақтап тұрып басқаларға беру ме деп. Сосын бірақ түсіндім жаңағы өзімнің кітаптарын жинап екенін. Содан бастап, сол күннен бастап ең бірінші алған кітабым Абайдың «Сенде бір кірпіш дүниеге» деген кітабы болатын. Онда қара сөздері де бар, өлеңдері де бар, әндері де бар. Сол өте керемет сезім болды. Осы кітапхананы жасауға түрткі болған осы бастауыштағы ұстазым. Көрерменге жаңа туған өлеңдеріңіздің бәрін оқып берсеңіз. Осы 2023 жылы күзде жазған бір өлеңім бар. «Күз қала мен» деп аталады. Күзде түсті, жаңбыр жауды, бұлт жөңкіді аспан менен таласқан, түнер бақ тұрған дайма, барлық қала бар аспан, шашылыпты түрлі түсті жапырақтар сәнімен, ағаштарға жарасқан. Мен келемін түн ортасы, көше қала ақ жауынға бөленді, жалғыз мен ақ шабыттанып, ойша жазған өлеңді, тыныш көше, тыныштан қыл, жүріп келем менінді. Аялдама, аялдама, көліктер де тоқтамайтын. Аялдама бұл енді. Тыныш қала, тұйық көше, көрінбейді, ешбір жанда маңайда, бірді жарым көліктер бар алайда. Тыныс ашар, ақ жауында, арманымның жұпары, сол арманға жетемін мен қалайда. Тамаша, арманыңа жет, Алижан. Өзіңнің туған жерің туралы айта кетші. Жаңа бір сөзіңде осы қалада неге келдім дедің. Өзіңнің ата-ананың туған жері, ата-мекені, қай қазық осы туралы тарқатып айтсаң. Иә, өзімнің жалпы туған жерім осы Ақжайық, Орал. Орал қаласы. Өзім сүйікті қалам. Ал ата-анамның туған жері жалпы менің нағашы жұртым осы Бөкей Ордасы ауданынан Сайқын деген ауыл бар сол жерде. Сол жерден әкем, ал әкемнің жаңағы ата әжелерім осы қаладан, Оралдың өзінен. Өзімнің руым төре болады. Шыңғыс ханның ұрпағымын. Алижан, туған жер туралы тағы бір өлеңге кезек берейік. Әрине, туған жер.
Туған жерім мекен болған талайға, жыр арнайын жүрегімнен жарайма. Мәңгі бақи бесігімді тербеттің, туған жерім сенде туып ершеттім. Бір өзіңде кесілгенді кіндігім, қадырыңды түсінемін мен бүгін. Кетсем егер алысырақ өзіңнен, сағынышым көрінеді көзімнен. Басталғанды өр далаңнан қадамым, ұшталғанды бір өзіңде қаламым. Өлең жазу, ақын болу арманым, осы өлеңді туған жерім арнадым. Бар нәрімді саған ғана беремін, сенсің менің киелі де өрелім. Қанат қағып кетсем дағы білемін, бірге болар әр кезде де жүрегім. Байқап отырмын, қазіргі заманның ұрпағы әдетте ұялы телефонға, гаджеттерге әуес қой, ұялы телефонсыз жұмысым жүрмейді. Бірақ қарап отырсам, сен барлық өлеңдеріңді, жырларыңды қағазға түсіреді екенсің, кәдімгі дәстүрлі әдет. Бұл кімнен жұқты? Иә, бұл менің ойымша Талабағайдан шыққан сияқты, өзімнің ұстазымнан өткені. Осы Талабағай ұнатпайтын, осы телефонға жазғанды қалай ұнатпайым, өйткені телефон деген енді бірде бар, бірде жоқ, өйткені жоғалып кетуі, немесе сөніп қалуы мүмкін, содан жаңа өлеңдерін таба алмай қаласың деп, қайтарып ала алмайсың деп. Сондықтан Талабағайдың өзі осы дәптерге жазып жүреді, мен де осы дәптерге сосын жазатын, содан әдет шықтым. Негізі өлең жазуды бастағанда өзімде телефон болған жоқ, сондықтан осы қағазға жаза бастадым, сосын солай үйреніп кеттім. Әдет болып кетті, әдет қалыптасып кетті. Әлижан, жаңа бір сөзіңде өзің мен мүшәйраларға қатысқан жоқпын дедім, е? Қалыс түсінген жоқпын ғой. Неліктен, бұл өзіңізде бір ниет болмады ма? Негізі мүшәйра деген ғасыр сайысы, оған дайындалу үшін көп деген уақыт кетеді, тіпті дүлей-дүлей ақындардың өздері тәуекелге бел бола бермейді. Тәуекелге бел бола бермейді, дұрыс айтасыз. Сосын осы өзім жалпы өлеңдерімді енді дұрыстауым керекпін, осы мүшәйраға қатысу үшін дайын емеспін деп ойлаймын. Бірақ мүшәйралардың көбі негізі үлкендерге арналады, жаңағы 9-11 сыныптағы жасөспірімдерге. Менің кейбір кезде осылай жасым жете бермейді негізі. Оңай деп тұрған мүшәйраның өзіне мысалы қатысқым келген алдында бір рет мағжан оқуларына. Бірақ 9-11 сыныптар дегесін қап әттеген айдық қалды. Жақсы. Сен қатысатын үлкен байқаулар әлі де алда деп ойлаймыз. Өзіңмен бірге қара домбыраны алып келіп отыр екенсің. Осы жерде сенен бір терме сұрағымыз келіп отыр. Оның алдында домбыра туралы өзіңнің жазған шығармаңды оқи кетсең. Осы әдейі дайындап келдім. Домбыра. Бұл домбыра барлық ұлтпен үндескен, Құрманғазы Динаменен тілдескен. Алтын түсті менің де бар домбырам, ұлы үнін көкейіме қондырам. Домбырам, сен әр қазаққа мұрасың, әр біреге қуат беріп тұрасың. Қазақ үшін домбыра сен дарасың, жаңғыртатын тарихы мен санасың. Домбыраның үні әркез сырласым, ғасырлармен бірге жеткен мұңдасым. Домбыраның үнін ұрпақ тыңдашы, ал кәнекей сен де мендей жырлашы. Тамаша. Ендеше осы мен өзім оқитын мектептің негізін қалаған Сәкен Сейфуллин атындағы мектепте оқимын өзім. Осы Сәкен Сейфуллиннің «Ақсақ кейік» атты термесін қабыл алыңыздар. Өлдірген дау
Келді, Алижан, бұл енді жүрекпен тыңдайтын күрделі дүние. Термелерді үнемі сахналарда орындап жүрсің бе? Әлде бұл бос кездегі ермегің бе? Өзім жалпы 7 жыл бойы музыкалық мектебіне қатыстым, музыкалық мектепке қатыстым. Осы домбыра термеден ұстазым Дастан Есентеміров, өзі осы өңірімізге белгілі термеші, шыршы. Осы кісінің тәлімін алдым, 7 жыл бойы осы кісіде оқып, осы жылы бітірдім. Ақын бұл ақиқаттың алдаспаны, иә? Сені жас болсаң да ақын ретінде не толғандырады? Әрбір ақынды жалпы өлең толғандырады. Лирикалық бағыттағы өлеңдер, осы маған шабыт әкеледі, сосын жаңағы Шақан Сумақов деген ақын танитын боларсыз. Сол кісінің жаңа балаларға арналған өлеңдері бар, сол кісінің өлеңдері де мені шабыттандырады. Тамаша. Болашақ арман мақсатыңмен бөлісе кетсең? Болашақта арман деген енді көп, оның қайсы бірін айтуға болады. Енді өзім жалпы ең үлкен армандарымның бірі осы елімізге белгілі ақын бар, Ұлықбек Есдәулет деген. Сол кісінің жаңа лирикалы өлеңдерін өзім жақсы сүйіп оқим. Сол кісінің көзін көріп, сол кісімен сұхбаттасып, қолтаңбасын алып, сол кісімен кездескім келеді. Осы арманы сосын, өзім енді сол кісі сияқты үлкен ақын болуды армандаймын. Мұратыңа жет, Алижан, бүгінгі біздің студиямызға келіп, өзіңнің өлеңдеріңді оқып, әніңді орындап, рухани сұхбат бергеніңізге ризашылығымызды білдіреміз, саған шабыт тілейміз, армандарың орындалсын. Әумин, әумин. Сізге көп-көп рахмет. Жас болсам да ақын деп, құрметтеп, шақырғандарыңызға көп-көп рахмет, алғысымды білдіремін. Рахмет. Мінекей қымбатты көрермен, осымен бүгінгі алдаспан тәмам. Арнада дидарласқанша, дін аман болыңыздар, ағайын.